Биыл Семей ядролық полигонының жабылғанына 30 жыл толып отыр. Тарихи оқиғаның қазақстандықтар үшін орны ерекше. Алашорданың астанасы, Абай, Шәкәрім, Мұхтар Әуезов сынды алыптардың қасиетті өлкесі атанған Семей жері 20 ғасырда адамгершілікке жатпайтын сынаққа ұшырап, Кеңес одағының негізгі ядролық полигонына айналды. 40 жылдың ішінде Семей даласында 456 ядролық жарылыс жүргізілді. Полигонның жерімізге, халқымызға тигізген зияны орасан зор. Сол себептен 1991 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев өз жарлығымен полигонды жауып тастады. Тарихи сәт семейліктер мен жалпы қазақстандықтарға ғана емес, бүкіл адамзат үшін маңызды оқиғаға айналды. Себебі дәл сол уақыттан бастап жаһандық антиядролық қозғалыстың ірі қадамдары жасала бастады. Баршаңызды Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниял Кенжетайұлы Ахметовтың атынан Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің және Семей ядролық полигон жабылуының 30 жылдығына арналған маңызды шешімдер кезеңі көрмесінің салтанатты ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Осы шараны ұйымдастыруға ұйытқы болған Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кітапханасына облыс жұртшылығына атынан ризашылығымды білдіреміз.